Қазақстанның қымбаттығы. Сол біздің Қазақ хандығының осы жерде хандықты құрып, яғни өзінің жаңағы жерін, төңірегін жаңағы қоршап, қолдап, яғни басқа мемлекеттермен қарым-қатынас жасап көріне бастағанда. Сығанақ қаласы Қазақстан жеріндегі өзінің шоқтығы биік орны бар үлкен қалалардың бірі. Қазақстанның оңтүстігінде жалпы саны 30-ға тарта осындай қала жұрты бар. Ал біздің заманымызға дейінгі 128-ші жылы төтенше тапсырмамен сыр бойына келген қытайлық Джан Цян тек бір ғана Ферғана өңірінде, яғни сырдың ортаңғы бойында ірі 70 қала бар деп жазыпты. Армысыздар қадірменді көрермен, сіздермен бірге мен Ғани Құлжанов Ұлы дала елі жобасымен. Қазақстан территориясындағы көне қалалардың бірі Сауранның тарихы өте тереңде жатыр. Өзі үш кезеңмен тұрады. Мынау өзінің алғашқы бірінші кезеңде біздің заманымыздың бірінші ғасырларында негізі қаланып, ол жаңағы монғол шапқыншылығына дейін болған. Ол кезеңде қаланың орны осы Сауранның оңтүстік шығысына қарай 4 километр жерде орналасқан. Одан кейін монғол ұлысының құрамында болған кезде реформалар кезінде, салық реформасының кезінде жаңа қала салу тиімді болғандықтан қала орнын ауыстырған. Сөйтіп 13-ші ғасырда осы біз отырған жерде жаңадан қала пайда болған. Бұл қала сол 17-ші ғасырға шейін өмір сүрген, одан кейін қала үшінші рет орнын ауыстырған. Ол осы қаладан шығысқа қарай 6 километр жерде жаңа Сауран деген мекенге орнын ауыстырған. Мысалы Сауранда, Сауран, Қаратөбе Сауран деп аталады. Бұл 2-ші ғасырда біздің заманымызға дейін қалыптасқан деп есептейміз біз. Кейіннен ары қарай 14-ші ғасырдың аяғына таман 14-ші ғасырдың ортасында қазіргі сіздер білетін қорған мен қоршалған 50 гектарлық Сауранға көшкен. Бұл Ақорданың ханы сасып қоғанның кезінде басталған. Оның баласы Ерзен хан Сауранның салуын жаңа Сауранды аяқтаған. Ол 15-тен 18-дің екінші жартысына дейін өмір сүрген. Сосын су, жерасты су тоқтап қалғандықтан жаңадан тағы бері қарай Түркістанға қарай 7 шақырым жерге көшкен. Оны жаңа Сауран деп атайды. Ол да көлемі өте үлкен, құрылыстар әлі күнге дейін сақталған. Соның қасында Сауран разъезі бар. Яғни ананы ең соңғы Сауран 20-шы ғасырдың 30-40-шы жылдарына дейін өмір сүрген дағы кейіннен халық тастап бер жағындағы разъезге көшіп кеткен темір жолдың бойында. Бұл қаланың аты ауызға тигенде ірі сауда және стратегия орталығы болғандығы. Ақорда тұсында Астана, Әмір Темірдің ықпалында әскери бекініс және қолөнері мен тұрмыс тіршілігі қатар дамыған Қазақтың мәдени бесігі екендігі баса айтылады. Әзір Сұлтан Қорқыт музейінің археология және ескерткіштерді қорғау бөлімі бар. Осы Түркістан ауданында үлкен археологиялық карта құрастыру бойынша жұмыс істеп жатырмыз. 10 жылға жақындап қалды. Сонда біздің заманымызға дейінгі 6-5 ғасырларда қалыптасқан қалаларды таптық. Қазір ондай 10-нан асып кетеді. Және тағы бір 10 қала кейінгі ежелгі дәуір дейміз. Яғни біздің заманымызға дейінгі 2-1 ғасырдан бастап 4-5-ге дейін, тіпті 7-ге дейін өмір сүрген қалалар. Бір қызығы Түркістан ауданындағы қалалардың барлығы дерлік бірнеше кезеңнен тұрады. Сопақ формалы Сауран қаласының өлшемі солтүстік шығыстан оңтүстік батысқа қарай 800, солтүстік батыстан оңтүстік шығысқа қарай 550 метрді құрайды. Қаланың мәдени қабаттарының биіктігі 2-2,5 метр. Қаланың 2-3 метрлік ерте қабаттарының үстіне өңделмеген кірпіш пен пақсадан қабырғалар өрілген. Қабырға сызығында мұнара орналастырылған.
Ескі Сығанақ қаласынан аман жеткен Теберік мұнараның үстіңгі қабаты күмбез бағаналарымен сұлу. Ескі қалада екі қақпа болған. Негізгісі солтүстік-шығыс қақпасы. Қақпа жұп қабаты бар, қос мұнарасымен ерекшеленген. Археологиялық қазба жұмыстары осы мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы аясында басталып 2004 жылдардан бері әлі осы уақытқа шейін жалғасын тауып келе жатыр. Бұл жерде бірнеше археологиялық орталықтар зерттеу жұмыстарын жүргізді. Оның басы жағы Алматыдағы Әлке Марғұлан атындағы археология институты және де мынау Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ-Түрік университетінің археологиялық отряды осы жерде жұмыстарын жүргізіп келе жатыр. Нәтижесінде Сауран қаласының орталық бөлігі және фортификациясына қатысты қақпасы зерттелді. Бұл жерде Сауран туралы жазба деректерде айтылып кетеді. Әсіресе мынау орта ғасырлық ғалым Васифидің жазбаларында айтылады. Сол Васифидің жазбаларында сипатталған 1515-16 жылдары салынған медресе осы жерде, осы қаланың орталығында орны анықталып зерттелді. Сонымен қатар бұл қаланың орталық алаңында, сол орта ғасырлық тілмен айтқанда Регистанында қос архитектуралық кешен ашылды. Ол бір-біріне қарама-қарсы орналасқан қос медресе мен оның жанындағы орналасқан жұма мешіт ашылып зерттелді. Орта ғасырлық қалалардың басты ерекшелігі мұнда мешітпен қатар білім ордалары халыққа қызмет еткен. Бұл рухани мәдениеттің бір жолға қойылғандығының айқын көрінісі іспетті. Біз Сауран қала жұртындағы медресе орында тұрмыз. Бұл медресенің құрылымы яғни жеке-жеке бөлмелерден тұрады. Яғни ұстаздар тұратын бөлмелерден, және шәкірттері тұратын бөлмелерден, және оқу-оқитын бөлмелер, және ауласынан тұрады медресе орны. Бұл медресе біздің ғылымда бұл медресені орыс ғалымы Васипи 1514-15 жылдары жазылған еңбектерінде бұл медресе туралы айтылады. Оның айванының иығына салынған өте биік және аса көрікті екі мұнараның бүлдестесіне шынжыр байланып, олардың әр күмбезінің астынан бөрене бекітілген. Егер біреу күшпен бөренені қозғаса, шынжыр дірілдеп, қарсы мұнарада тұрған адамға мұнара құлап бара жатқандай көрінеді. Бұл әлемнің таң ғажайып кереметтерінің бірі. Васифи тәжік қаламгері. Бұл жерде балдар оқитын болған ішкі жылыту жүйелері әр жеке-жеке бөлмелердің ішінде жаңағы сандал ошақтар дейді. Сонда ошақтар арқылы жылытын болған. Сол ошақтардың біз археологиялық қазба жұмысын жүргізген кезде сол ошақтардың ішінде яғни жанған, шала жанған ағаштардың қалдықтары да көптеп табылып жатты. Бұл жерден құмыра ыдыстар көптеп табылды. Сол жаңағы сандал ошақтардың беткі жақтары бетіне ішіне шоқты толтырып бетін және де жалпақ кірпішпен жауып қоятын болған. Сол арқылы соның үстіне адам отырып жылынып дәрісін оқитын болған. Медресенің мұнарасының ішкі бөлмесінде жоғары көтеріліп азан шақыратын мынандай баспалдақты тепшектер болған жоғары көтерілетін. Және медресенің жаңағы біз айтып өттік тербелмені мұнарасының археологиялық біз қазба жұмысын жүргізген кезде сол тербелмені мұнараның бір жақ бөлігі ғана сақталған. Сол археологиялық қазба барысында біз оның астыңғы фундаментін
бетін анықтау мақсатында біз қазба жұмысын жүргіздік. Ол жерді қазған кезімізде оның астың жағына кәдімгі күйдірілген кірпіштен астына екі қатарын жалпағынан қойып, бір қатарын қырынан қойып, кезектестіріп қайталап қалайтын болған. Яғни жер сілкінісінде олар ол сол заманда негізге ала отырып жасаған болу керек. Сол кезде кірпіштердің бәрі сақталған ғой. Сол кездегі кірпіштері сол күйінде сақталған. Бұл қала сан рет қырғын көріп, еңсесін қайта тіктеген болатын. Бұл қаладан сол кездегі әділетті билеушілердің жомарт бейілімен тұрғызылған археологиялық ескерткіштерді көптеп кездестіресіз. Ең бастысы, ауыл шаруашылығының дамып, қол өнер, өндіріс және шаруашылық орталығы болғандығын ғалымдар өз деректерімен дәйектейді. Құрылымына келетін болсақ, орталық қабырғамен қоршалған бекінген бекіністі орталық бөлігінен басқа қала қабырға сыртында да ары қарай жалғасын тапқан. Бұның айналасында жаңағы ауыл шаруашылық аймағы бар. Онда жаңағы тұрғын жайлар, кең жаңағы бау бақшалар болған. Түркістан ауданындағы археологиялық ескерткіштердің бәрінің бір басқа жерден ерекшелігі, біздің Қазақстанда кездеспейді. Тек Түркістанда ғана кездесетін ерекшелігі, қалалардың кәріз деген жерасты суларымен жинайтын арнайы ирригациялық жүйемен суландырылған. Бұл Қаратаудан басталатын төмен қарай Сырдарияға қарап, әр 10 метр сайын бір құдық қазылады да асты бір-бірімен тоннель арқылы байланыстырылады. Ең басында құдықтар 60 құлаштан асып кететін болған тереңдігі. Ең соңғы құдық 2-3 метрге дейін ғана келеді. Яғни су тоқтаусыз ағып келеді дағы. Соңғы құдықтың диаметрі 7-8 метрге дейін барған 4 метрден. Сонда су шылқылдап тұрған, лақылдап сыртқа шығатын болып. Үстіне шығыр қойып қойып дағы арнайы құралымен суды жоғары көтеріп, егістікке жіберетін болады. Бұл су таусылмайды, қысы жазы. Түркістаннан солтүстік шығысқа қарай 35 километр қашықтықта орналасқан мына қаланың аты Сауран. Осы қаланың екі кәрізді су жүйесі туралы Васифи мұндай кереметті су мен құрлық арқылы әлемді айналып шыққан адамдар да көрмеген дейді. Қаланың суландыру жүйесі де өте ерекше. Бұл суландыру жүйесі Қазақстанда басқа жерде еш кездеспейді. Мынау осы Азияда қалыптасқан мынау жер асты кәріздік жүйе, суландыру жүйесі. Осы ең солтүстік нүктесі осы Сауран мен осы Түркістан аймағында сақталған болған. Мынау бұл Сауранның кәріздік жүйесін салдырған сол кездегі билеуші Мир Араб деген кісі болған. Осы жерде 200-ден астам үнділік құлдар осы кәрізді салу жұмыстарына жұмылдырылғаны белгілі. Қазір Сауранның маңында біз анық білетін 230 кәріз бар. Жалпы ұзындығы 110 километр. Бір кәрізде 500 метрлік, бір кәрізде 150-200 метрлік, бір ең үлкен кәріз ұзындығы 8 километр. 8 километр болып 10 метр сайын құдық қазып басын жалғап шыққан. Ондай кәрізі бар қалалар бер жағындағы Сауқымата деген қала Шорна қаланың ішінде, Бабай Қорған деген қалада да бар, Шаға дегенде жаңағы айтып өткен Қарашықта да бар, Түркістанның өзінде 7-8 кәрізі бар. Енді аудандағы ең кемі 10-12 қалада кәріз жүйесімен суландырған. Кәріз жүйесі Түркістанды кеше 19-шы ғасырға дейін суландырып тұрған. Патша кезеңінде жазба деректерде кәріздерді жөндеуге арнайы отрядтар құрылғаны, сөйтіп суды келіп қалған құдықтарды аршыған туралы деректер бар. Кәріздің сулары қаланың сыртына шыққан, сөйтіп ары қарай Сырдарияға қарай артық сулары алып кеткен. Енді бұл кәріздік жүйеде, мысалы, ол Әзірбайжанда бұл 40 пилля деп аталады. Оның ішінде жалғыз ол су ғана емес, әрі жаңа тоңазытқыш ретінде, азық түлік сақтайтын қойма ретінде де пайдаланылған. Өйткені мына жер астындағы
температура бір қалыпты. Мынау жаздың ыстығында, қыстың суығында да температурасы бір қалыпты. Әрі жаңағы тез бұзылатын азық-түлікті сақтауға өте қолайлы болған. Қала жазық жерге тұрғызылған. Ауасы жанға жайлы, сергітеді. Қала маңында жабайы ешкілер жайылып жүреді. Айналада әдемі ағаштар өсіп тұр. Қала биік, мығым қабырғалармен қоршалған. Ибн Рузбихан парсы ғалымы. Бұхар қонағының жазбалары. Жазбада реттерден белгілі жеті қорғаны болған. Жеті қорғаны, ол қазіргі кездегі топографияда жал болып, бізге жал болып көрініп жатқар. Ал енді Сауранның өзінің қазіргі, біз отқан Сауранның қабырғаларына келетін болсақ, ол екі қайтара салынған. Алғашқы қабырғасы, ол қазіргіден пәс, төмен болған, оның қалдықтары жаңа қабырғаның астында біз көріп тұрамыз. Бұл қабырғаның, біз айтқанда жаңағы тістері, және сосын оқ ататын ойықтары барлығы жақсы сақталған. Тарихтан белгілі осы қамалды, Сауранның қамалын, Абдуллахан келіп ала алмағандығы осы бізге тарихтан белгілі. Өткені Сауранның бекінісі өте мығым, өте ерекше. Қазақстанның басқа жерінде бұндай қамал сақталмаған. Қазба барысында шаһардың бас қақпасы мен оның сыртынан қазылған ордың үстінен өткен аспалы көпірдің қалдықтары табылған. Мына сол көпірдің ғалымдармен қалпына келтірілген нұсқасы. Айта кету керек, қорғаныс үшін қазылған ордың тереңдігі 3 метр. Оның ішіне су жіберілген. Ордың түбі 48 қатар қаланған кірпішпен бекітілген. Қазба кезінде қабырғаға тұмсық тіреген және ордың ішіне құлаған темір жебенің ұштарын көптеп кездескендігі айтылады. Сол замандағы қалалар тексеріп көргенде, бұл Түркістанның Яссы, Күлтөбе, одан кейінгі Олжетпес деген қала 10 шақырым жерде, одан 10 шақырым жерде Сидағата қаласы, одан тағы 10 шақырым жерде Шорнақ қаласы, тағы 10 шақырым жерде Сауран қаласы. Арасы 10-12 шақырым, яғни екі парсақ. Бұлай қарай 10 шақырымда Әбдәлмәлік Ташнақ қаласы, тағы 10 шақырымда Баймалық қаласы. Баймалық дейді, Майбалық дейміз, Баймалық дейміз, аты көп ол. Барлығы ғасыры бір-біріне ұқсас. Біздің заманымызға дейінгі, біздің заманымыздың басында қалыптасқан, яғни бұлар Жібек жолы салынған кезде, жүрген кезде. Ең алғашқы форпостар, керуендерге қызмет ететін, екі парсақ сайын салынатын арнайы форпост болған. Олардың көліктерін ауыстырып тұрады, шаршаған көліктерін, адамдарын, жолшыларын тағы басқасын ауыстырып, сондай және қарақшылардан қорғайтын. Сондай болып салынған деп есептеп отырмыз. Консервациялық, реставрациялық жұмыстар жүріп жатыр, тоқтаған емес. Жаңағы қазылған Васифидің жазбасындағы қазылған кездесетін медресе толығымен консервациядан өтті, қазіргі көрермендерге ұсынылды. Сонымен қатар жаңағы кіреберіс қақпасы, қам кесектен тұрғызылған қабырғалардың бұзылып жатқан тұстары түгел бекітіліп, консервациядан өтіп жатыр. Сығанақ қаласын өзге орта ғасырлық қалалардан ерекшелейтін табан жол үстінде тұрмыз. Бұл шаһар Ақ Орданың астанасы болған. Бұл Сығанақтың Қазақ ханының тарихындағы орны өте ерекше. Осы үш ғасырда осы қазақ жерінде болған саяси оқиғалардың тікелей осы Сығанақ қаласының аты белгілі болады. Енді бұл деректерге сүйенсек,
1250 жылы Сығанақ қаласы бұл Берке ханның орталығы болған. Ал 14-ші ғасырда бұл жерде Ерден хан сонымен Мүбәрәк ханды билеген. Қазба жұмыстардың басында осы Мүбәрәк хан атынан басылып шыққан теңгелерде табылып отыр. Бұл қалада сол мұсылман діні енгеннен бастап халықты мұсылмандық жолға салып, әсіресе қыпшақтарды мұсылмандық жолға салған қаланың біреуісі деп айтуға болады. 6-9 ғасырларда оңтүстік Қазақстан мен оңтүстік батыс Жетісуда қала мәдениеті ерекше дамыған. Осы кезде мемлекеттің төрешілдік жүйесі құрылып, ортақ тіл мен жазу қалыптасты. Сауда және дипломатиялық байланыстар нығайтылды. Жазба деректеріне сүйретін болсақ, бұл қала сол 13-ші ғасырдың еңбектерінде кездеседі. Худут әлем дейтін еңбекте, Субукада Сиди еңбектерінде. Бірақ қазіргі таңда сол ілгерідегі ежелгі Сығанақ қаласы қай жерде орналасқаны белгісіз болып тұр. Енді сонымен қатар қазба жұмыстарының барысында біз солтүстік шығыс қақпасын толығымен аштық. Қазіргі таңда сол қазба жұмыстары жалғасын табуда. Енді бұл жерде оның мақсаты осы қаланың фортификация жүйесін толығымен зерттеу болып табылды. Енді бұрадағы орада аспалы көпір болғалы да толығымен анықталды. Сонымен қатар сол қақпаның айналасындағы қабырғалар бәрі күйдірлеу қыштарда салынғанда анықталып отыр. 20 ғасырлық тарихында Сығанақ қаласы қаңлылардың, қыпшақтардың, Ақорда, Әбілқайыр және Қазақ хандығының астанасы болған. Ғалым Сәйден Жолдасбайұлының зерттеулерінде сонымен қатар бұл қаланың орнында біздің заманымызға дейінгі 7-6 ғасырда сақтар мен массагеттер тұрақтаған. Ал Қытай дерек көздерінде Сығанақтың орнында 5 облыстан тұратын даңқты қаңлы мемлекеті өмір сүрген. Бұл Сығанақ қаласы Қазақстан жеріндегі мына Сырдария мен Қаратау өңірі орталығындағы көп қалалардың бірі. Мысалы, мына жерде бізде Отырар қаласы, мына Түркістан қаласы, Сауран қаласы, Сығанақ қаласы, қарап отырсаңыздар, Қазақстан жеріндегі мына Ұлы Жібек жолының бойындағы бірнеше қалалардың бірі. Мен ойлаймын, әрине орта ғасырлардағы Сығанақ қаласының тарихи маңыздылығы әсіресе адамзат үшін, әсіресе мына қазақ халқының өсуіне, өнуіне, тіршілік құруына үлкен өзінің септігін тигізген. Сығанақты ғалымдар қазақ мемлекеттігінің астанасына балайды. Қазіргі Сығанақтың солтүстігі 275 метр, солтүстік батысы 175 метр, оңтүстік батысы 190 метр, оңтүстігі 175 метр. Ал оңтүстік шығысы 320 метр. Қала 6-7 метрге шығыңқы орналасқан 15 төбешікке айналған және мұнара іздері сақталған. Қала құрылысын жапқан жал-жал төбелермен ерекше. Жалпы көлемі жағынан алатын болсақ, сосын ақшықтың зерттеулеріне алатын болсақ, осы Сырдың бойындағы осы Отырардан кейінгі көлем жағынан екінші бұл Сығанақ қаласы. Енді халқын қазір айту өте қиындау. Соң кездеген де математикалық есептермен жобалап айтылады, енді ол айтып қиын. Және де айтып кететін нәрсесі, бұл жерде енді Сығанақ қаласының саяси орталық ретінде орын өте ерекше. Сауранды алатын болсақ, Отырарды алатын болсақ, оларға ғалымда саяси оқиғалар Сығанақ қаласы өте жазба деректі өте көп кездеседі. Бұл Сығанақ қаласының орталық мешіті болып есептелінеді. Мешіттің мынау алды көп жиналатын көк алаң болған. Мынаның алды көк алаң болған. Оның несін тікелек шығып кетіп, барлығын оны орып, жақсылап жасағанбыз. Қай жерде не тұрады, молда тұрады, жұрт қай жерде тұрады ішінде, соның барлығының орны бар болады. Орның өзі жәдігер. Мына осы тұрған тұрыстың соны жаңа реставрация жасаса, бұл үлкен жәдігер болып есептелінеді. Бұл сол енді 16-17 ғасырдағы мешіттер. Үйдің орындары ашылды. Үйдің орындары, ошақтың орындары,
Onun barlığı olsa kalanın dengesin turgundarı, kalanın turgundarı, onun barlığı unutup etti. Bırak şimdi onun barlığı dengesin kendinde sureti tüsürülüp, sızılıp, alınıp açıkta verildi. Onun barlığı açıkta var. Buna kalanın, buna ne yakında, buna okuyacağım, sol tutuk, sol tutuk yakında o bir kilometre dejerden de öşürdün. Canında kalanın canında. Erdin Khan'ın kesinesi. Dört bölmeli. Erdin Khan'ın kesinesinin dört bölmesi ol, sol altında saktaolu. Erdin Khan'ın nesine, kesinesine varasın cakta sağda yolunun nesi var, kalkması olan. Sağda yolunun kiretin cakta alan olan. Sağda yolunda uvaylanıp sayıtlatın Cenevir direk. Son Fazallah Hibin'in Erdin Khan'ın ayeti ona kadarında pazar günleri kalada 500 tüyü soyulup kavabı yasalıp keşke deyin bir tüyü kavap kalmayı satıp getirdikken dedi. Müne kanday savdanın dolganlığın eserleri yazar. Kalanın içinde köpüğün mühimmatlar salındı. Bugün köpüğün yeşitlerde kalpına kayta geltirip sol canına adam muhtacağına katkı ömür bölündü. Bunun onun ayrağı, bunun nefis sonun ayrağı. Kazba jumıstarının neticesimen Sığanak kalasının ornınan 6 metr tereңдіктегі мәдени қабаттар анықталған. Нақты деректерге сай, қыпшақтар Сығанак қаласына 11-ші ғасырдың 2-ші жартысында келген нақтылаған ғалымдар, қаланың қазақ елі астанасы болғанына 1000 жыл деген пайымға келеді. 15-ші ғасырда Сығанак қаласы осы Барахан атынан тарихи деректерде өте көп кездеседі. Барахан осы Тимуриттерден соғысып, осы Сығанақты өз қолына алса алады. Сонымен осы Абылхайыр ханның кезінде де Сығанақ қаласы мемлекеттің орталығы болды. Осы Абылхайыр ханның кезінде Жәнібекке керей бөлініп, осы алғашқы қазақ хандығын құрған. Қаланың енді тарихына келетін болсақ, бұл қала қазақ халқының тарихындағы өте бір жаңағы айтатын жерімізді, еліміздің тарихын тереңнен бастайтын қала болып есептелінеді. Жазба дерек бойынша 10-шы ғасырдан бастап қыпшақтар Османға келе бастаған. Қыпшақтар шын мәнінде ол орталық Қазақстанда өмір сүрген тайпалар, атақты қыпшақ тайпасы. Сол қыпшақ тайпасы батысқа қарай жылжығанда осы Сығанаққа келіп тұрақтаған. Осында олар өздерінің жаңа Дешті Қыпшақ деген атын менен де шыға бастайды жазба деректе. Дешті Қыпшақ жер жұмағы. Сығанақтың орналасу жайы аса қолайлы. Ол Дешті Қыпшақтың шекарасы Түркістанның орталық шебі. Ибн Рузбихан парсы ғалымы. Бұхар қонағының жазбалары. 1250 жыл бұл жерде Берке хан ордасы болды. Сол кезде Берке хан өзін алатын болсақ, бұл Алтын орданың элитасының ішіндегі бұл мұсылмандардың өзіне жақыны біріктіріп, бір орталықтардың бірі болды. Сол кездегі жазба деректерде өте көп кездеседі. Бұл Барақ Сұлтанның кезі. Бұл да ол кезде бұл жалпы санақтың төңірегі ол Тимуриттер мемлекетінің құрамына кірген. Барақ Сұлтан солармен соғысып, қолығымен алып, өзін астанасы қылған. Енді ол орады бір 3 жылдай биледі. 1429 жылы Абылхайыр хан келіп, бұл жерде толық жаулап алған. Сол кезеңнен бастап Абылхайыр хан мемлекетінің астанасы болды. Сығанақ қаласы аймақтың солтүстік жағындағы жер жәннатының шеті. Қала Дешті Қыпшақтың шекаралық сауда бекеті. Бүкіл әлемге аумағының кеңдігімен, қауіпсіз әрі тыныш болуымен таңқы шыққан қала. Ибн Рузбихан парсы ғалымы. 19-шы ғасырдан бастап орыс ориенталистері көп зерттеу жұмыстарын жүргізді. 1860 жылдары ең алғашқы болып бұл жерге келген зерттейтін ғалым осы
Сунар ата қаласын орта ғасырлық сығанақпен мен алғашқы бала балаған сол кісі болады. Сонымен қатар кейінгі кездерде бұл жерде зерттеу жұмыстар Калаур болды, Якубовский. Енді Якубовскийдің 1928 жылы үлкен мақаласы шықты. Сол жерде осы ханакалардың мешіттердің толығымен суреттері олар жартылай бұзылып тұрғаны сол кезде белгілі болды. Сол суреттер қазіргі кезде соған сүйене отырып осы қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан кезде сол ғимараттардың төмен қабаты толығымен сақталған, сол толығымен біз ашып мынау реставрация жұмыстарды бір шетінен қазба жұмыстарына, бір шетінен сол зерттеулердің сүйене отырып жасалып жатыр. Бұл жерде 1940 жылдары Берштам дейтін ғалым белгілі зерттеулер жүргізді, Агеева, Патисевич. Оларда енді толық қазба жұмыстары жүрмесе де жалпы сол қаланың толық топографиясын, соның жобасын солықты түсіріп, ең алғашқы зерттеулерін жүргізген. Ал кейінгі кезеңдерде енді бұл қалада ешқандай зерттеулер жүргізілмеді. Тек осы 2003 жылы осы кешенді түрде қазба жұмыстары енді бастады, сол кезде басталған. Шетел зерттеушілерінен бір олжа, қаланың атымен тегін нақтылаған ғалымның дерегі табылды. Ол бір деректерде Хиссамидин деп берілсе, енді бірінде Хуссам ад-Дин Сығанахи деген атпен танымал. Сығанақ қаласының жаңағы мәдени жағынан көтерілуіне, өнінген ғылым білімнің дамуына бұл кісінің еңбегі өте зор. Сондықтан да біз осы ескерткішті міне мынаны қалтадан қалпына келтіріп, осы кісінің атына осы ғимарат әлі тұрады. Талай адамдар осында келеді, оқытылады. Ғылым жоқ, білім жоқ дейсіне. Европа ғалымдары, орыс ғалымдары да Қазақстанның жаңағы қазақтардың көшерін жел білген, қонарын сай білген деген ешқандай отырықшылық болмаған дейді. Осында отырықшылық болмаса, мынандай адамға ғимарат салып, мынандай қаланы көтеріп, не дейм ба, тіпті жазба деректің өзін айтады, әрине қыпшақтар неге бағынбаған, дінге көп берілмеген, осы жерге келгеннен кейін дінге кіреді көбі. Хуссам ад-Дин ас-Сығанахи еңбектері негізінен аль-Матуриди ілімінің теориялық мәселелеріне арналған. Сонымен қатар, оның көзқарастарының қалыптасуына аль-Матуридидің Китап ат-Таухид, Таулият ахл-ас-Сунна сияқты еңбектері және аль-Матуридидің шәкірттері ал-Лаис аль-Бухаридің Уссул ад-Дин, ан-Насафидің Таудих аль-Адилля, ас-Сабунидің Исмату ан-Бия еңбектері үлкен әсер еткен. Әбсәттар дербісәлі академик. Калаур. Мұның астына шырақшымен түседі. Шырақшыменен осының астына түсіп, жаңағы 19 адамның басын санап шығады. Сөйтіп ол жазады, өзінің Сығанақ деген, Сығанақ және Жанкент деген 3-4 қаланың зерттеген ғалым. Соның несінде еңбегінде 29 жылы, 30 жылдар жазған жарқашқан еңбекті солай жазып кеткен. Ал енді ол адамның бас сүйегі алынып зерттелінбегеннен кейін оны қазақтікі ма, жоқ әлде араптікі ма, оны ешкім білмейді. Бірақ енді біз жаңағы жазба деректегі жазылған деректер бойынша, кітаптар бойынша біз енді Хуссамидиннің еңбегі жатқан Хуссамидин дейміз. Біздің бақытсы мақсатымыз мұның қалпына келтіріп қайтадан тұрғызып, ұрпақтарға жерімізде ғалымның болғандығын жеткізу, яғни мәдени жағдайдың көтерілгендігі Сығанақтың мәдени жағынан мәдениетті қала болғандығын дәлелдеу. Расында да қазақ мемлекеттігінің астанасы болған қалада ғалым білімнің өркен жаймауы мүмкін емес еді. Орта ғасырдың өзінде мускус, яғни бұғы мүйізінен жасалатын пантагриннің жасалу жолы мен қасиетін білген бабаларымыз сол кезде де ұстасы шәкіртті тұл көрген. Сауранан ұзақ емес мына отырар кітапханасы бүкіл әлемге танымал. Түркістан қаласы бұл жерде де көне жаңа кітапханалардың табылуы сол сияқты мына Сығанақ қаласында да қазір біздің қазба жұмыстары осы кітапхана болған жерлерді іздестіріп жатырмыз. Болашақтың әрине үлесіне тиеді, біз оны да табамыз деген үлкен үміттеміз.
Әрине, ол білім ғылым жолында әрқашанда ғылым білім қатар жүрген орта ғасыр кезінде бүкіл қалаларда. Соның бір ретінде мына Сығанақ қаласы да үлкен ауқымы кең мықты қаланың бірі болған. Сондықтан бұл жерде де ғылым мен білімнің дамымай қалды деген ұғымын біз алып тастауымыз керек. Әдет құрып салт-сананың дами бастағандығы осы қаладан байқауға болады. Жаңағы атақты ғалымның осында болуы, ол ғалымда көптеген басқа да мұндағы біздің ғалымдардың болғандығы туралы көп мәселелер қозғалған. Хусам ад-дин ас-Сығанақи Хижра жыл санауы бойынша 7-8 ғасырларда өмір сүрген ғұламалардың бірі. Оның атындағы бұл кесене қабірхана бөлмесінен және шәкірттер білім алған бөлмелер мен ғибадатханалардан тұратын ауқымды кешен. Мешітханака деп атауға болады. Бұл жерде бір шетінен кесенесі бар, ішінде жерлеу орны, сонымен қатар жамағатхана бөлмесі бар, келетін адамдар сонда Құран бағыштап отыратын жері. Сонымен қатар ол жерде медресе функциясын атқарған. Бұл енді бір комплекс ретінде бұны ханака деуге де болады. Сығанақ қаласының әкімшілік мәдениет, сауда және қолөнер орталығы ретінде танылғанын ғалымдар мына олжалармен дәлелдеген. Бұл құнды дүниелердің сырына бойлаған сайын қазақ тарихында қазақтың рухын асқақтатар мәдениеттің қалыптасқанын аңғару қиын емес. Осы Естемейденге салынған бұл былайша айтқан уақытта көр, жер астындағы көр. Яғни сол мына 14-15 ғасырларда жасалынған көрігі дейміз. А бірақ мына сыртына салынған ненің ешқандай ізі қалмаған, бәрі жоқ болады оны. Яғни мынаның үсті және 70-80 сантиметрге дейін құм болған, құм менен жаңағы. Өнінген оның үсті не жаңағы еден жүргізіліп, еден жалпақ кірпіштерменен төселген. Сонда сол құм егіліп, ана еден бір жағына кесеге бастағанда сонда білдік мынаның бар екенін сөрінгенін аршып, жаңағы қайтадан реставрация жасап, осындай дәрежеге жеткіздік. Хусам ад-дин ас-Сығанақи артында 4 түсіндірме еңбек, 3 трактат қалдырған. Оның туындылары кәләм, теология, наху, грамматика, сарф, морфология, тасавуф, суфизм салаларын қамтиды. Досай Кенжетай. Бұл ғалымның 13 томға жуық еңбегі жарыққа шыққандығы белгілі болды. Ол кітаптардың көбін енді қазір осы жинастырып, сонағы аталықтар қайтадан кітап етіп шығарсақ деп жатқан армандар бар. Сағасынан сыр саулаған ғасырлар келбетінен ұлттың өткенінде айрықша өрнек бары аңғарылады. Қазақ сөзінің алғаш аталуы да осы Сығанақ тарихының еншісіне бұйырыпты. Мәдениет, білім, ғылым, экономика мен саяси мінбері тұғырлы болған қос қаланың қазақ өркениетінің шамшырағы деуге лайықты тарихы бары дәйектелді. Кешегі рухты қазақтың даңқын асыратын және ұлт этногенезін динамикасын көрсететін төл тарих осылай қалыптаспақ. Бізден кейін ұрпақта, біз секілді, еліміздің өткенін руханият таразысына салып өлшейтіні анық. Әл әзір осы. Келесі кездескенше, дініміз аман, құнымыз артық болсын ағайын.